Кезінде біздің ата-бабаларымыз өте көреген кісілер болған екен. Олар кезінде біреуге мал бақтырып, жұмыс істетіп, арқасынан соттай жіберген екен дейді ағай нерді. Сонда ағай, біреудің жұмысын істесең бұрын соттай жіберген ба не аған өзі? Сен тоқташы, сен не үшін сынып оқисың өзі? 5-ші класс оқимын ғой ағай. Сонда ол 5-ші класстың тарихында өшіп жазылған ба? Ондай тақырыптар сендер 11-ші класста өтесіңдер. Қазір сендер қазір Амилай дегендерді оқып жүре беріңдер. Сол апаларыңда Амилай бар, басқалар көп қой. 5-ші класста соларды оқытады ғой. 11-ші класстың тақырыбы ол. Ағай жан айтасаңшы, шынымен сонда бұрын сотта аузыңды жап деймін, мен саған айттым ғой саған. 11-ші классқа өткенде оқисыңдар оны сендер деп. Әлі сен 5-ші сыныптың тақырыбын оқып жарты бастайсың бірінші. Ертең 9-дан колледжге кетіп қалмасаң, бас жеткіңді асылып оқисыңдар, асықпа. 2 саған болды.